Ақш президенті Джо Байден коронавирустың жаңа түрі омикронның байбалам салуға себеп болмауы тиіс деп мәлімдеді. Сонымен қатар ауи басшысының сөзінше америкалықтар вакцина салдырып маска тағып жүрсе болғаны. Осы штам үшін елде карантин жариялаудың қажеті жоқ дейді. Әсте де Байден жер шарының бірталай елінен табылған омикронның құрама штаттарға жететінің де ескертіп, ол үшін алаңдайтынын атап өтті. Соңғы мәліметке қарағанда вирустың бұл түрі Канадада да анықталған, бұдан кейін Вашингтон Американың 8 елімен әуе сапарларын тоқтатты.